Островский мектебінің мектеп бітіргендеріне 40 жыл толуына орай осы жерде барша өмірден өткен бақилық болған ағайларымызды, апайларымызды, кластас достарын еске алу мақсатында үлкен дастарханын жайып жатыр. Өлі жөнге тірі байымайды деген тағы да қадамдарыңызды сауыққа жазсын. Алыстан жақыннан келген марқұм болған осы аға-апайларымыздың ағайын тума туысқандарына үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді микрофон Дәурен ағамызға берейін. Жақсылап. Ассалаумағалейкум. Өмірде өткен ұстаздарымызды, кластастарымызды еске алуға жиналған жамағат. Алланың қалауымен енді биыл мектеп бітіргенімізге 40 жыл болып жатыр. 40 жылдық тойымызды бастамастан бұрын осы өмірден өткен ағайларымыз бар, апайларымыз бар, қыздар, жігіттер бар, қасымызда бірге оқыған, бірге жүрген. Соларға бір Алланың разылығы үшін осы бір садақа беріп, Құран шығарып, Құран бағыштайық деген мақсатпен осы дастархан жайылып жатыр. 85 жылғы төктердің артынан. Енді алда тағала өмірде өткен ағайларымыз бар, апайларымыз, қыздар мен жігіттеріміздің алдынан жатқасын, жандар жәннатта болсын дейміз. Енді дәміне алмай тұрып, бірінші Нұрлыбек деген бауырымызға Құран шығартқанбыз. Өмірден өткен сол 15 адамға. Соны Құранға хатым етсін, содан кейін арқата жалғастырамыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم
يأتيكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تمم تقصيرنا وتقبل تمامنا واستجب دعانا واغفر خيانا وارحم موتانا يا مولانا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جميع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد жаратқан иеміз Раббымыз Аллах табарека ва тағаланың рахымымен разылығымен бүгін қасиетті жұма күні осы шаңырақ ішінде осы аумақта ниет қылып оқылып жатқан Алланың қасиетті калам шарифі Құран аят дұға бата сауабын және Алла ризалығы үшін әруақтың құрметіне деп ниет қылып беріліп отырған садақаның сауаптарын, қасиетті жұманың шапағаттарынан пайда болған сауаптар бағыштадық. Біріншіден сауабын осы шаңырақ ішінде әмин деп қол жайып отырған барлықтарымыздың бұл фәни жалған дүниеден мәңгілік ғұмырға өткен марқұм болған ата бабаларымыз, әке-шешелеріміз, ағайын туыс бауырларымыз, Құран дұғаға мұқтаж болған барша әруақтардың рухына, соның ішінде арнайы ниет қылып отқан Мұханұлы Жұмадин Мұханов атамыздың рухына деп, Дүйсенбай қызы Жамиғаның рухына, Сүлеймен қызы Зеріп анамыздың рухына, Тұрдығали қызы Қоңырша анамыздың рухына, және Жұмағазыұлы Еркіннің рухына, Ғалымжанұлы Русланның рухына, Бейсен қызы Гүлшараның рухына, Еділ қызы Ләззаттың рухына, Құмар қызы Қалды қызының рухына, Қосынбай қызы Күнсұлудың рухына, Тасболат қызы Райханның рухына, Бағытбай қызы Гүлшаттың рухына, Нәубет қызы Ғайнештің рухына, Таңжар қызы Гүлшараның рухына, Бағыт қызы Ғалияның рухына деп арнайы бағыштадық. Аллах тағала осы аттар аталған барша марқұмдардың алдынан жарылқасын, жатқан жерлерін жайлы қылсын, қабірлерін жарық, кең, сұрақ жауаптарын жеңіл қылсын. Өздерінің де тіршілік уақытында Алла жолында саған әрбір сауапты амалдары, бала шағасына, қоғамға қылған сауапты қызметтері, иманы қорғаны болып алдынан шығып, бүгінгі күні әруағының құрметіне де осы жамағат болып жақсы ниетпен жасалып жатқан хайыр ихсан сауап амалдар, оқылып жатқан Құран сауаптары, беріліп жатқан садақа, қасиетті жұманың шапағаттары қабірлерін нұрландырып, Алла алдарынан жарылқап артынан қайырын бергей. Әруағының құрметіне де біз саған барша ниеттерімізді Алла қабыл еткей. Кейінгі қалған ұрпақтарға, ағайын туысқа, бала шаға, барлықтарымызға сабырлық бергей. Бүгін әруақтарының құрметіне деп ақ дастархан жайылып, адал тапқан еңбекпен ас қойылып, бас біріктіріп, сол рухтарға деп салып жатқан жақсы амалдарымызды бәр Алла тек өз рахыммен, өз ризалығымен қабыл етіп, рухына ашқан Аллахан тілеген дұғаларымызды да періштелеріміз тек әмин деумен қабыл еткен болсын. Ниет, дұға, садақа қабыл болсын. Әмин. Алла қабыл етсін. Ал дастарханның дәмінен, тағамнан алып отырыңыздар. Қадамдарыңызды сауапқа жазсын. Жетінен келіп өт осы жерге. Апайлар, жетінен таратып шығасыздар ма? Дастарханға.
Ал бүгінгі қасиетті жұма күні мына қылып жатқан дұғаларыңызды, ниеттеріңізді Алла тағала қабыл етсін. Ал сіздерге арналған дастархан дәмнен тағамнан жақсылап ала отырайық. Әбеттің мезгілі тие берсін деп мінекей 7 наннан дауыс сейік. Алу ас беріп жатыр, қабыл болсын дегім келеді. Енді өздеріңе бізге келген мына қазағымызда айтады ғой, жаңағы әруақтарды еске алып тұрған. Енді сол мына беріп жатқан садақаларыңыз қабыл болсын дегім келеді. Енді өл жемей тірі қаймайды дейді. Осындай әруақтарды еске алып, осындай іс-шара өткізіп жатқандарыңа көп-көп рахмет. Енді ата жолы менен жатқан жолдарыңыз құтты болсын осындай енді. Ал енді мына осындай ұйымдастырып іс-шара жасап жатқан осы класстастары, ұл-қыздары, сендерге көп-көп рахмет айтам. Еске алып, мына өздеріңізде ауырмаңдар, сырқамаңдар. Алла тағала тек күш-қуат берсін дегім келеді. Өздеріңде ұлдарыңның, немерелеріңнің қызықтарын көріп жүріп беріңдер. Алла тағала шөбере көрге жазсын сіздерді. Енді ешқандай жаманшылық болмасын дегім келеді. Осындай тек бейнеттерің той болсын. Мына келе жатқан 40 жылдық тойларыңыз құтты болсын. Той жалғасын тапсын дегім келеді. Ал аманшылықта, саушылықта кездесейік. Ал көп-көп рахмет мына өлі-арақтарды еске алып беріп жатқан садақаларыңа. Қабыл болсын дегім келеді. Рахмет Мұрат ағамызға. Ал асықпай дәмнен тағамнан алайық шайдан. Үлкен кісілер бар батыр ма бәрі? Ал жақсы, балдарым, қыздарым, мынадай шара қолданып жатыр екенсіңдер. Өмірден өткен достарыңа ас беріп жатыр екенсің, садақа жасап, қабыл етсін сендерді. Өмірде тек қана дендерің сау болсын, өмір жастарың ұзақ болсын. Жапырақтарың жайылып, осындай жақсы дастарханда кездесе берейік. Кім біреуі ерте, біреуі кеш келеді ғой, дегенмен сендер бізді еске алып, осындай шақырғандар мыңда бір рахмет айтамын. Еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын, бастарың аман, бауырларың бүтін болсын. Тек жақсы дастарханда тойда кездесейік. Осындай бізді еске алып, артында бір кемпірлер бар екен деп шақырып атқаннан мыңда бір рахмет айтамын. Ұмытпағандарыңа мыңда бір шүкір етеміз. Балдарымыз енді жар жасымызға келмей кетті, 80-ден кетсек те қайта егенді. Өмірдің солай шағатталған ма? Әркімнің маңдайына жазған салттылар енді. Балдар кетіп ат енді. Кейінгі ұрпақ аман болсын деймін. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Ендігі жерде тек осындай болмасын, жастар аман болсын деймін. Болашақ жастарымыз аман болсын. Бізде енді болды ғой не болғанда да. Тағдырымыз солай болса қайда қашып құтыламыз. Келейіктеп тұрғанымыз жоқ, қалаяқтап тұрғанымыз жоқ. Өмір бойы 7 бала әкеліп, 4-еуін жөнелтіп тұрмын. Жары жасыма келмеді, қалай қылайын енді. Тағдырым солай болсын, ерте кете алмаймын. Сендерге мыңда бір рахмет айтамын. Тек аман сау жүре беріңдер, бізді ұмытпай осындай шақырып атқанда мыңда бір рахмет. Жапырақтарың жайылсын, тамырларын тереңге талсын. Тек қана тойда кездесейік. Сенде бар жұмыста табысты болыңдар, үйде бақытты болыңдар, бала шағаларың қызың көріңдер. Ол қыздарың. Сендерді алып шыға келіп қалыңдар. 57-те де отыр ғой, 57-те деген аз жас емес. Бұдан да әрі қарай біздің жасымызға дейін жете беріңдер сенге дейін. Сендерге рахмет айтам, басқаны айтам, қолымнан басқа ештеңе келмейді. Тек аман саулықта жақсы тойда кездесейік деймін. Бәрің қалғандарың аман болыңдар, орталарың азаймасын, жақсы тойда кездесейік енді. Кімнен кім кетпей жатыр, оны несіне етеміз енді, қалай қыламыз. Балам кеткенмен артында ұрпағы қалды, 3 баласы бар, 2-еуі тұрмыста. Астанада Атырауға барып барам. Енді біреу жұмыс жасап жатыр, бәрі де оқыды, жақсы, жаман емес. Аш емеспіз, жалаң аш емеспіз, бірақ іздейміз ғой, қайтеміз енді. Сендерді көргенде адам жер болады, жер болған орынсыз жерге кіре алмаймыз. Салтымызды маңдайға жазған дәстүр солай болған шығар енді. Алла жатқан жері жарық болсын, топырағы торқа болсын, иманды болсын, кейінгі ұрпағына желеп-жебеп шапағатшы болсын деймін. Басқа айтамын, тек аманшылықта той жасайын. Өмір жастарың ұзақ болсын деп. Аманшылықта той жасайын. Азамат менен шықты қайда барады? 80-ден.
Рахмет, айтқаныңыз келсін. Мына сөйлеп отырған Еркін деген класстасымыздың анасы, анамыз өзіміздің. Сәлеметсіздер ме, құрметті 40 жылдық түлектер, қош келдіңіздер. Мынау бүгінге өздеріңіздің ұйымдастырып осындай дастархан жасап жатқандарыңызға көп рахмет, Алла разы болсын. Мен біреуін танисыңдар, біреуін танымайсыңдар. Қалдайдың апасымын, Иманғалиева, Қалдықыз Құмаровна деген. Ал рахмет сіздерге көпке осындай еске алып, ұмытпай шақырып жатқандарыңа. Толқып кеттім ғой, маған бер тыныш отырып. Ал сіздерге тек тілейтінім бақыт, денсаулық. Бәріңде әже, ата болып атсыңдар, ата, ене болып атсыңдар, ана болып атсыңдар. Бұрын құттай балдар едік бәріңде. Бауырларымсыңдар ғой, сіңлімнің қадары болғасын. Қайда жүрсеңдер де аман жүріңдер. Дендерің сау болсын. Ақ ата, әже болып, тек шаңырақтарыңда тек балдарыңның қызығын көріп жүре беріңдер. Жапырақтарың жайылсын, жайылған жапырақтарыңның қызығын көріңдер, жемісін жеңдер. Ал мен Қалдайдың міне Әйгерім тұр, қызы бар, Оралда тұрады, 5 бөпесі бар, 2 інісі бар, өзінен ары қарай Қаратонда тұрады, папасы бар, әлі үйленген жоқ. Қанша дегенмен отыра бер, тұрмыстан шыққасын, өзінің анасындай болмайды ғой. Өзімнің қызымдай көріп, осыған қол ұшымды беріп, әлім келгенше қарасам, енді қайтейін. Өлі адам өлгенмен, артында адам, тірі адам тірлігін жасайды. Өмір сүріп жатырған жағдайы бар осындай. Жаман емес, жақсы, жұмыста, балдарымен, артынан ерген қараларымен арпалысып, өмір өтіп жатыр. Қарасамыз. Рахмет сіздерге. Кеше Гүлшат хабарласып, осы балаға хабарласыпты, сондай жасайын деп жатыр. Кел аласыңдар ма? Кел ал. Бөпеңмен келесің бе? Қалай келесің? Кел. Арамызда болуларың керек деп. Маған айтады, апа мен бара алмаймын ғой, сен баршы дейді. Ойбай, менің керегім жоқ оларға. Сен керексің, сені көргісі келеді. Қалдайдың мындай қызы бар екен деген сияқты деп, Оралдан кеше келіп, кешке қарай түсіп келіп атқан жайы бар. Осы жақта менің Гүлшат деген апам шақырды деп жаңағы. Ал бәріңізге де рахмет, осыны ұйымдастырып жүрген қыздар, бұрыннан көрген осы жерде Ғайнеш, Айнаш, Жоламанова деген қыз бар бір. Сосын Гүлшат, көз көрген, Қарлығаш, елеу балар. Анау жерде Гүлшат, қос Гүлшат деген көп екен. Бәрі солар танығасын. Енді біздің Қалдай тірі болса осылай жүрер ме еді? Мыналардың қасында қарасып жүрер ме еді? Балдары үйленер ме еді? Деген сияқты ойменен қиналамыз. Қиналғанмен не пайда? Шаңырақ басқа, әркімнің өзінің шаңырағы бар. Анасы болмағасын. Осындай жағдайлар болып жатады арамызда. Енді отбасында қиналғанмен естейміз. Енді өліп аямай, тірі жібімейді дейді. Осындай ас ұйымдастырып жатыр екенсіңдер. Көп рахмет. Бәріңізге де Алла разы болсын. Отбасыларында тек қуаныш болсын, бұрын соңды болмаған жаңалықтар енсін. Тек бақытты болыңыздар. Денсаулық тілеймін. Денсаулық болса бәрі болады. Денің сау болмаса осыған да келе алмайсың ғой. Аман жүріңіздер, дендерің сау болсын. Көп рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Рахмет. Ал ыстық тағам келіп жатыр алдарыңызға. Тағамнан алып отырайық. Микрофон сұрап жатсаңыздар айта қоярсыздар, апарып берем. Еркін микрофон. Осы жерде әжелеріміз, аналарымыз бар. Марқұмдардың апалары, ағалары, бауырлары, ұл қыздары келіп жатыр ортамызға. Иә. Үлкен әжелеріміз шақырып жатыр. бір шамалы қатын екен, күн бермей жатыр. Алла рахмет, айналайын патшаларым, алда сыйласын, бақытты болыңдар. Мынадай құрмет көрсетіп жатқандарыңа Құдайдан қайтсын, адамнан ештеңе де қайтпайды. Тек қана дендерің сау болсын, кеткендерді желеп жебей берсін, бір Алла көмекші болсын. Басқа айтатын жоқ, тек қана бәріңе бақыт тілеймін. Болды, бос сөйлеп баса ортқаннан қажеті жоқ. Қауымдар, енді сендер
еске алып өтіп кеткен нелерге еске алып басып беріп жатыр екенсіңдер. Көп көп рахмет. Жатқан жері жайлы болсын олардың да. Жебеп жатсын олар да. Ал осыны ұйымдастырып отырған қыздарға, балдарға көп рахмет. Аспандарың ашық болсын, еліміз тыныш болсын тек, нарымыз көп болсын тек, дендерің сау болсын, ауырмаңдар, сырқамаңдар, айналайын балдарым, қыздарым. Тек еліміз тыныш болсын де тек. Еліміз тыныш болса бәрі де болады. Өтіп кеткен балдар мен қыздар енді өтіп кетті, ойды қайтымыз енді. Тек табыстарың жемісті болсын. Ойым қайғыларың жоқ болсын тек. Семьяда бәрің де бақытты болыңдар. Реканың мамасының. Енді жас болсам да сөйлеп жүрейін енді. Ал енді құрметтеп шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Қабыл болсын, беріп жатқан садақаларыңыз үлкен сауап болсын. Тек отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Мен мына Жамиға апайдың жиені болам. Үлкен қызы. Содан кейінгі Жұмагүл деген қыз бар, Гүлжанат деген қызы. Жұмагүлдің мен қызымын, ең үлкен қызы. Төрт баласы бар Жұмагүлдің. Бәрін осы Шөки атамыз бен Жамиға апайларыңыз бәрі өсірді, біздерді тәрбиеледі. Енді жатқан жерлер жарық жайлы болсын тек. Артынан қалған ұрпағына шапағатшы болсын. Тек осындай дендеріңіз сау болып, ауырмаңыздар. Оқушылары, сіздердің тек отбасыларыңыз аман болсын, қабыл болсын беріп жатқан садақаларыңыз. Үлкен рахмет шақырып жатқандарыңызға. Ассалаумағалейкумдер жамағат. Мына жасап жатқан садақаларыңыз қабыл болсын. Жасап жатқан садақаларыңыз қабыл болсын. Кластардың 40 жылдығы құтты болсын. Жаңадан бері айтып жатыр ғой енді. Өлі риза болмай тірі баймайды деп. Еске алып осылай садақа беріп жатқандарыңа көп рахмет. Аман болыңдар. Бала шағаларың, қызықтарын көріңдер. Тойларың тойғыласын. Мен мына кезінде сол Островский өз мектебінде де оқыдық. Жұмағайды білеміз, Жамиға апайды көрдік, Зеру апайды білеміз. Бәрі жақсы адамдар енді. Мен Ел қызы Ләззаттың жолдасымын. Ұрпақсыз қалған жоқ, ұрпақтар бар, Құдайға шүкір. Орында бар, оңалар дейді. Енді сол балдардың қызығын көріп жүре берейік. Аман болыңыздар. Тойларың той қыласын. Оқып жатқан Құрандарың қабыл болсын. Осы тойларың тек той қыласа берсін енді. 40 жылдық тойларың құтты болсын енді. Мына жігіттердің көбін танимыз енді, бәріміз бірге өстік. Почти құрдаспыз ғой енді. 1-2 жыл. Мен қазір 4-ші жолда класстарым қалған жоқ. Бәрі кетіп қалды. Жаңғыз бір бала қалып еді, Аман Қосып Мақсұт деген. Былтыр суға кетіп, ода көшіп кетті. Енді барының қызығын көрерміз, барының қайырын берсін. Үлкен кісілеріміз аман болсын. Балдарымыз аман болсын. Соларды тойлап, қызықтап жүре берейік.
беріп жатқан садақаларыңыз қабыл болсын. Той болсын. Саламатсыздар ма? Мен өзімді таныстыра кетейін. Мен Өмірзақова Гүлсараның қызы боламын. Есімім Салтанат. Ініміз екеуміз келіп тұрық. Саламат деген інім бар. Бүгінгі енді беріп жатқан садақаларыңыз қабыл болсын. Көп рахмет. Өздерінде де енді дендеріңіз сау болсын. Өмір жастарыңыз ұзақ болсын деймін. Ең басты денсаулық қой енді. Енді ары қарай көрген бейнеттерің енді той болсын. Тек тойлап жүре беріңіздер. Дастархандарыңыз тек қуанышқа жайлай берсін. Бастарыңыз аман болсын. Ал жақсы, мынау енді құрметті класстастар. Енді мен деген күні кеше енді топырағы кеппеген Русландың жолдасымын. Ішінде бол деп кеше ғана жүзі өтті. Ішінде бол деп шақырып жатыр. Біз енді мынау Маңғыстау жақтан келіп жатырмын. Рахмет, қайта хабар алып, осы класстастардың бәрі сол басы қасында болып, жақсы көмектеріңізді көрсетіп жатырсыздар. Сосын енді мен Русланды жоқтатпайын деп мына жерде келіп жатырмын. Енді Русланда кішкене 1-2 жылдан бері жүрек бөтекеден ауырып кішкене торық тұрғандай болды. Бірақ енді сонда да кішкене қастарыңызда болған жақсы еді. Осы әйтеуір 40 жылдыққа үлесін қосып, былтырдан бері сөйтпейміз ба, бүйтпейміз ба деп бастаған Руслан еді ғой негізі. Бірақ енді осы ауру келгесін әлек келді. Қайта андап бардық. Жанына жалау таба алмай қалды енді. Бірақ енді көптеген ем домдардың бәрін жасатты. Бірақ енді Аллаға да Құдайға да керек болған шығар. Сонымен Русланды аттандырып өзінің енді мәңгілік мекеніне апардық қой енді біз. Ал енді құрметті класстастар, Руслан енді ең класстастардың ішінен бірінші үйленді. Балдарды түгел үйлендірдік, қызды ұзаттық. Қазір енді немеренің алды 11-ші сынып оқиды. Шүкір, енді 10 шақты немере жиеніміз бар. Шүкіріміз. Бірақ енді сол кішкене немерені қызықтап ғанды тәуір көреміз ғой. Ал енді класстастар бар, мына жерде сыныптастар деп жатырмыз ғой. Өзіміз мұғалім болғасын арасында сынып дегенде де айтып кетіп жатырмыз, енді аяпқа бермаңыздар. Жаңа енді айттым ғой. Руслан әйтеуір осы ауырды дегенден әйтеуір жанына жалау болып, кеше үзілгеннен кейін барлығы қасымыздан табылып, бізге енді осы көп көмектерін көрсетіп, жақсы осы сыныптастар, класстастар барлығына көмегін берді. Сіздерге өте ризамын. Рахмет. Тек осы Руслан желеп-жебеп жатып, шапағатшы болып жатса, бізге енді сол ғой керегі. Рахмет сіздерге. Тастамай, ана жақтан кел Айсұлу деп соның бәріне ат салысып, мені шақырып атқандарыңызға сіздерге көп ризамын. Тек барлықтарыңыздың отбасыларыңызда аманшылық болсын, дендеріңізге саулық болсын. Осындай тек қыз ұзатып келін алыңыздар. Тек аман жүрейік. Қай уақытта да тек бір-бірімізге бас қосып, тойда қауышайық деген жақсы ниет. Мынау үлкен ас беріп, көптеген класстастардың басын қосып, үйде отырған ата-ананы, біреудің жұбайы деген сияқты, біреудің іні сіңлісі деп, жаңағы барлық нәрсені үдісті бұрыннан келе жатқан жасап, осындай үлкен ұйғарым жасап, басымызды қосып атқандарыңызға сіздерге ризамыз. Тек аманшылықта болайық. Рахмет көп. Енді Руслан жоқ демеймін ғой. Келіп атырмыз, осы 20 жылдықты да келдік. Келіп тұрам ғой енді мен. Русланның орнын еш уақытта жоқтатпаймын. Енді бүкіл ағайын туыс осы жақта аманшылық болса келіп тұрайық. Ал тойда қауышайық, тек садақамыз қабыл болсын, тек желеп-жебеп жата берсін деген жақсы ниет тілек бізде. Ал жақсы, мына бүгінгі беріп жатқан садақаларыңыз қабыл болсын, апалар, ағалар. Мен мына жерде Байсүбова Гүлшара деген класстастарыңыз болды. Сол кісінің сіңлісімін. Мына жерде менен кіші сіңлім келіп отыр. Біздер бір ата, бір анадан 9 бала едік. Соның үшінші апам Гүлшара.
енді сіздердің класстастарыңыз жақсы білесіздер, 10 жыл бірге оқыдыңыздар, тайғындай тепсіп. Енді ол кісі жоғары оқу орнында жүріп, сол Алматы жақта сол жаққа тұрмысқа шығып кетті. Енді тағдырын жазуымен жолдас екеуі авариядан о дүниелік болды 2007 жылы. Артында 3 қызы қалды. Шүкір, мына орны бар оңалар деп айтып жатыр ғой үлкен кісілер. 3 қызы, 3 елдің келіні, балалы, шағалы, шүкір, әйтеуір аманшылықта келіп тұрады 2 жыл, 3 жыл сайын. Енді апамыз сағынамыз, әрдайым жүрегімізде, қимаймыз, қимасақ та енді болмайды ғой. Осылай тек сағынышпен еске алып отырамыз. Оның үстіне сіздер осындай ұйымшылдықпен осындай асты ұйымдастырып біздерді орталарыңызға шақырып жатқандарыңызға үлкен рахмет, барлықтарыңызға да. Енді ол кісілер желеп-жебеп жата берсін. Біздер сол кісілерге дұға тілегімізді, дұғамызды арнай берейік. Жатқан жерлері жайлы болсын, барлықтарыңыздың қасында жақсы апаларын танитын едім. Бұрында келеміз ғой, нағашымыздың үйінде, нағашымыздың қолында болды ғой апамыз. Райхан деген болды. Айсұлу апамыз, досы. Ғайнеш деген бәрі дос, қарлығаш болды. Бәрі көз алдымызда, ұмытып қалған шығармыз көп заты, бірақ айтса есімізге түсіп жатыр. Гүлшат дей берсін. Ол кісілердің де, о дүниелік болған кісілердің де жатқан жерлер жайлы болсын. Қалғандарыңыз аман болыңыздар. Мына ұйымдастыру алқасына үлкен рахмет, осылай ұйымдастырып біздерді орталарына шақырып жатқан. Бәріңізде ата, әжесіздер осы күндері. Сол көрген балдарыңыздың, ұл қыздарыңыздың, немерелеріңіздің қызықтарын көріп, әдемі қарттық тілеймін сіздерге. Бүгінге беріп жатқан садақаларыңыз қабыл болсын. Саламатсыздар ма? 68 жылғы түлектер. Мен Мұқанов Жұмадина ағайларыңыздың қызы боламын. Атым Бақытгүл. Ал әкемнің орнына келіп отырмын. Үйде анам бар. Ол кісі енді үлкен, жасы үлкендіктен емес, жақында бір құлап қалып, содан келе алмай жатыр еді. Еске алып жатқандарыңызға өте қуанышты болып жатырмыз. Біздер әкемізден жетіп аламыз жалпы. Үлкендеріміз қыздар, 4 қыз бар, 3 ұл, бір апамыз о дүниелік болды. Үлкен апам жаңа өзенде тұрады. Ол кісі келе алмайды ғой, енді сол мына осы жақтағы үлкені осы мен болып отырмын. Сол інім маған айтты, қайта-қайта билет беріп жатыр екен деп. Рахмет сіздерге тек. Алла сыйласын. Ал артында мана айтып жатқан балаларына шапағатшы болсын. Әкеміздің осы тәрбиесі, білімі сіздерге де оқушылары. Рахмет еске алып жатқандарыңызға. Қаншама сыныпты шығарды ғой енді. Қаншама жыл еңбек етті, 40 жыл мұғалім болды. Неден Абай мектебінде, Островский мектебінде болды. Лениннен осы пенсияға жете алмай қалды ғой енді кішкене. Ауырын қырап қалды. Соңғы кезде бастауыш сыныпқа берген еді. Бастауыш не істеп жұмыс жасап жүрген кезде ауырды. 2001 жылы қайтыс болды. Енді әкемізге сағынышпен еске аламыз. Бәріңізге де рахмет айтамыз. Осы ұстаздарыңызды ұмытпай жатқандарыңызға, басқа да бірге қатар жүрген қатарларыңыз, оқушыларыңыз бәріне де сол жатқан жерлер жайлы болсын дейміз. Манаға бағыштап жатқан құрандарыңыздың бәрі де тек қабыл болсын. Ал көргендеріңіз той болсын. Қалғанымыз аман болайық, қалғандарыңыз аман болыңыздар. Рахмет айтам, көптен көп. Ал енді мына өмірден өткен марқұмдарды сағынышпен еске ала отырып, мына бір видеороликке назарларыңызды салайық деп тұрмыз.
Назарымыз экранда болсын. Қалу. Бір әріп үйреткен адамға 40 жыл сәлем бер дейді дана халқымыз. Алғаш рет білім нәрмен сусындатып, кеудемізге шамшырақ жаға білген мерейлі ұстаздарымыз, жақын адамдар, дүниеден өтіп кеткен білім саласына өлшеусіз үлес қосқан ардақты жандар жайлы еске аламыз. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді. Білімнің ине мен құдық қазғандай ауырда мехнат жолында қайыспас қайсарлық танытып, талайлардың жол достар менен бас қосу ғой мақсатым. Ас беріп өмірден өткен достарыма жандарың жаннаттың төрінде болсын, қабыл ет дұғамыздың өзің Алла. Еске аламыз бақи болған жандарды, достар менен асыл жанды ұстаздарды, қарсы тұрып шыға алмассың сұма жалға, Аллам өзі пешенеңе соны жазды. Ортамыздан ерте кеткен ұстаздарымыз бен сыныптастарымызды сағынышпен еске аламыз. Уақыт емші дейді. Бірақ кей сәттер бар, ол да емдей алмайтын сағыныштар болады екен. Бүгін біз көзіміздің кетсе де, көңіліміздің кетпеген аяулы жандарды, құрметті ұстазымыз бен өмірдің гүлдей шағында бақиға аттанған сыныптас бауырларымызды еске алып отырмыз. Ұстаз өмір шамы. Ол бізге тек білім үйретіп қана қоймай, адам болуды, адал болуды, өмірдің мәнін түсінуді үйретті. Ол кісінің әрбір сөзі санада, әрбір күлкісі жүректе. Өкінішке қарай, тағдыр олардың ғұмырын қысқа кесті. Бірақ олардың жарқын бейнесі, өмірге деген құлшынысы, артта қалдырған жақсы істері мәңгі жадымызда. Сыныптастарымыз балалықтың куәсі, жастық шақтың жолаушысы еді. Біз олардың соңғы отырыстағы күлкісін, парталас сәттерін, арман тілектерін ұмытпаймыз. Сағынамыз, еске аламыз, дұғамызды арнаймыз. Топырақтар торқа, жатқан жерлері жарық, имандары саламат болсын. Жәннаттан орын бұйырсын. Жарқын бейнелері жүрегіміздің төрінде мәңгі сақталады. Көздегі күңіренген күнде мұңаямды өкпелеймін кімге, келем үнсіз аңдамай, өкініш пе бұл қалай жеткізбейтін арман-ай, өтеді өмір шалған-ай. Амал бар ма өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің, ай өтеді сымырай, шалған өмір ай. Жадыраған күнге мен қашан жетерімді білмей, жауыны көп таңдардай жаным мұңды бұл қалай өтіп өмір жалған-ай, әуресіне салған-ай. Амал бар ма өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің, ай өтеді сымырай, шалған өмір ай.
сағынышпен еске алу. Марқұмдардың жатқан жер жайлы болсын. Арнайы сағынышпен еске алу видеоролигіне назарымызды аудардық. Енді бұл жерде тағы да сөйлейтін апаларымыз, ағаларымыз болса. Апала. Амакин сөйледі ма? Жаңа басында айттық қой енді мына өмірден өткен ұстаздарымыздың, класстастарымыздың бұрын жаңа 10 жылдық, 20 жыл жасағанда әрқайсысының үйіне баратын еді. Сол бәрінің үйіне барып мазаламайық деп осы бір мейрамхананың ішіне шақырып жинап отырған мақсатымыз осы. Мына жаңа бейне көріністе де бар фотомен немен жинақтап жасағанымыз өзіміздің кішкене қысқалау болып қалып отырған шығар. Алдарына жарылқасын дейміз, енді қарап отырсақ, сол бәрі де сол 20 мен 30-дың арасында кетіп қалған өмірден. Руслан ғой, күні кеше февраль айында кетті, кеше 100 болды деп айтып отыр жаңа. Бәрі енді алдынан жарылқасын дейміз енді. Мына класстас жігіттер, қыздар, өздеріңізде бір тілектеріңізді айтып отырыңыздар. Менің қыз Молдағалиева Күнсұлудың сіңлісі боламын мен. Жаңа мамам да келді, тұс сөйлеп кетті, жаңа өзінің тілегін айтып. Біздерді шақырып бірге болсын деп еске алу жасап атқандарыңызға, құрметті класстастары, бәріңізге де көп рахмет. Алдарына жарылқасын кеткен адамдардың енді. істейміз енді, қолымызда ештеңе келмейді енді. Артында бір қызы қалды, апамның Атырауда жұмыста. Ол жұмыс себебімен келе алмай қалды. Ағам да жұмыста отты, содан мамам мен еріп мен келіп жатырмын. Ал рахмет, бірге болсын деп шақырып атқандарыңызға. Бала шағалардың қызықтарын көріңдер, тек көргендеріңіз той болсын. Осындай жұптарың жазылмай тек жүре беріңіздер, бәріңізде. Гүлдейдің қасында жүрген бірткі класстастары бар, көріп марқайып қалып атырық, Тұрсынгүл бар, Раушан бар, көбін ұмытып қалып атырық қой енді. Біздерде артына еріп жатқан сіңлісімін ғой енді. Семьялардың қызықтарын көріңіздер, бәріңізде. Тек аман болыңыздар. Той болсын тек енді, арты тек. Қадірменді жиналған көпшілік, мен жаңа өмірден өткен Бағыт қызы Ғалияның жеңгесімін. Біреуіңіз танып жатсыздар, біреуіңіз танымай жатсыздар. Ұйымдастырып жатқан жігіттерге дәурен бастаған алып ішетінің жігіттеріне енді аттарыңызды білмей жатсам, бәріңізге қыздар, атта Гүлшат бастаған қыздар, танитындарымды айтып жатырмын. Баршаңызға Алланың нұры жаусын, керемет, жақсы орталыққа өмірден өткендердің басын жинап, мына жерде аналар отыр, өмірден өткен қыздардың көзіне жас алып. Алла тек мына аналарды баламен сынамасын, өмірден өткендердің арты қайырлы болсын. Тас түскен жерін ауыр дейді ғой енді. Бәріңізде көздеріңізге жас алып, еске алып жатсыздар. Қыздар мен жігіттер дәурен бастаған сіздерге көп рахмет. Мынау ең бірінші 40 жылдықтың тойын бастамай тұрып, өмірден өткендерді еске алып жатырмыз деп жатырмыз. Бұл үлкен көрегенділік деп ойлаймын. Бәріңіз, мына барлығыңыздарға қыздар, үлкен көрегенділік деп ойлаймын. Мына көрінген балдарыңыз жағаның қызығын көріңіздер. Орталарыңыз енді азаймасын. Жақсы қарым-қатынаста бір-біріңіз ұйымшыл екендеріңізді көрсетіп жатсыздар. Бәріңізге де мына отырғандар, мына үлкен аналарда риза болып айтып жатырмын жерде. Бала шағалардың қызығын көріңдер. Оқылып жатқан Құранды Алла қабыл етсін. Бәрінің де өмірден өткендердің пейіште нұры шалқысын. Алла риза болсын сіздерге. Ендігі жерде тек жаманшылық болмай, тек осы орталарыңыз азаймай, қызықты көре беріңіздер. Жақсылық тілеймін, аман жүріңіздер бәріңізге. Көп рахмет, Алла риза болсын бәріңізге. Бұл
жерде осы дастарханның жайылуына бас қосуға осы барлық класстас жігіттер мен қыздар жасап отырған. Бізде кішкене қасында аздап сөйлеп жүргеніміз болмаса, осы бәрі де бірге жасалып жатыр. Бөліп жаратын ештеңесі жоқ. Сіздердің бастарыңызды қосып еске алайық, ұстаздарымызды, класстас жігіттер қыздарымызды еске алайық деген мақсатпен жайылып жатқан дастархан. Астан алып шай ішіп отырыңыздар. Жігіттер қыздар, естеліктерің болса айтып отырыңыздар, сөйлеп. Жігіттер қыздар дейді, қыздар жігіттер дейді. Ал енді, құрметті класстастар, құрметті жамағат, енді мынау өмірде өткен ағай апайларымыз бар, енді класстастарымыз бар, құрдастарымыз бар дегендер, енді қыз жігіттер бар, енді сағынышпен еске алып отырық, жатқан жерлер жайлы болсын, топырақтар торқа, енді көзді ашып жұмғанша енді 40 жыл болып қалдығы мектеп жүргеніміз, кешегі уақыт сияқты еді, енді ол Алланың ісіне не шара, бәрі Алланың қолында. Тек артындағы ұрпақтар аман болсын, мына үлкен кісілеріміз аман болсын, осы үлкен кісілердің арқасы бәріміздің тек жүргеніміз, осыларға саулық дейміз. Енді бейнелері қалдық, енді көз алдымызда сол бейнелерін етіп, бар қолымыздан келетіні Құран бағыштау, Құран бағыштап, енді нет тұрған соның өзі, жандар жәннатта болсын, енді мына ертеңі болатын ненің алды ғой, енді мынау садақа неге жіберейік деп отқанымыз, еске алып, аман болайық, бәріңізде ұрпақ қызығын көріңіздер, Алла ұзақ ғұмыр берсін, енді ұзақ ғұмыр берсін дейміз ғой, бірақ Алланың қолында ғой, қай-қайсымыздың немізде, бір Алланың қолындамыз. Енді осы ненің арты тойға ұлассын, тойға келейік, әрдайым ешқандай қуаныш, қайғы болмасын, үйлеріңізде, немере жиендердің қызығын көріңіздер, енді бақилық болсын, енді мына нелер, қазір енді экраннан да қарап отырық, біреуін білмесек, біреуін біліп отырық, енді мына жерде көрмеген қыз жігіттер бар, солармен көрісіп отырық, әйтеуір, арты ұзағынан болсын. Әркімнің үйінде енді қуаныш болсын, тек қуаныш деп нетейік, тек арамыз соғылмасын, арамыз ортаймасын бәріміздің де. Аман болайық, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Ал енді құрметті жамағат, бүгін енді мына өмірден өткен класстастарымызды, ағайларымызды, апайларымызды еске алып, бүгін мына бір мал садақа беріп жатыр. Алла тағала қабыл етсін. Мына өмірден өткен бауырларымыздың жатқан жерлері жайы топырағы торқа иман жолдасы болсын. Ендігі жерде жақсылық болсын, әрқашан үйлеріңде той, дастархан қуанышқа, берекеге жайылсын, жамандық болмасын. Мына енді 40 жылдық көзді ашып жұмғанса болып қалды, осы келіп қалыппыз енді. Біреуге ерте, біреуге кеш. Ал енді Алланың жазғанын көреміз енді. Ал мына айтылған дұға тілектеріңді Алла тағала қабыл етсін. Еркіннің мамасы бар. Мен Айнаш бөлем менің, Аймұқанның баласымын мен. Ал ендігі жерде қуанышты дастарханда келсек, бір айтып кетейін, бір 20 жыл бұрын бір жаңағы жиналып не істеп жатқанда класстас қыздарымыз келіп тұрды, бір жігіт тұрды қасымызда. Мен жаңа күйеуім шығар деп ойлап тұрдым ғой, бір мезгілде 5-ші жолда бірге тұрдық қой. Руслан екен. Түртіп маған айтты, "Мен танымай тұрсың ба, Русланмын ғой" деп. Сонда мәз болып едік екеуміз. Артын қайран берсін. Жатқан жері жайлы топырағы торқа болсын. Алла тағала тек өмірде біліп білмесе күнәларымызды Алла кешіре көрсін. Ал қуанышта келсек, әрқашан аман болыңдар. Рахмет мына келіп тілектеріңді айтып жатқандарыңа. Жақсы. Ал жақсы, енді мына әлеумет класстастар, мына енді 40 жылдыққа деп себеппен жиналғаннан кейін енді өмірден өткен класстастарымызға еске алып, басын біріктіріп, со
бір ненің астына жинайық деді ғой. Енді мына ата аналары бар, өмірден өткен класстастарымыздың, ұстаздарымыздың балдары бар, өмірден өткен қыздары, ұлдары дегендей ұрпақтары. Енді қыздарымыз бар екен, өмірден өткен класстастарымыздың осында балдары, қыздар, жолдастары дегендей. Ал енді нағылден беріп атқан неміз қабыл болсын. Ал өмірден өткендердің жатқан жер жанатта болсын. Біздер енді жаңа жақсы ұстаздардан үлгі не алдық деп ойлаймыз. Жәмиғ апай бар, Жұмақ ағайымыз бар. Әйтеуір шеге қағып, не ұстауды үйретті бізге. Барлық жақсылықтарды. Енді қазір ұстаздарды жаман деп айта алмаймын. Дей тұрғанмен де біздің бір жақсы бір мезгілдер болады ғой адамда бір. Сондай мезгілдерде жақсы сондай бір білім алдық біздер. Жақсы спортқа, қай нәрсеге де құлшыныстар болды, білімге деген. Осылардың қыздарымыздың көбі Алматыға, бәрі сондай жерлерге оқуларына барып, сондай бір жақсы бір мезгілдер. Ал енді желеп жебеп жатсын артында ұрпақтарын. Тек алдымыз той болсын, аман жүріңіздер, үлкен кісілер. Ал мына артында ұрпақтарына жақсы болашақ тілейміз. Енді ертең тойымыз, жаңа айтқандай, тойымыз тойға ұласын, класстастар. Болатын тойымыз. Ал садақамыз беріп атқан қабыл болсын бәріміз, біздер енді. Қайда? Ассалаумағалейкум. Әлеумет бүгін енді мына Алланың қалауымен жұма күні, енді жұма қабыл болсын. Мына жұмада тілеген тілектер осы қабыл болады дейді ғой. Сол енді манадан бері айтылып жатқан жақсы тілектер. Енді өмірден өткен класстастарымыз, ағайларымыз, апайларымыз енді бүгін еске алып бір дұға дастархан жайып жатырық. Қабілетке мана енді патшанда айтып жатыр ғой, үлкен жаңа өмірге қадам басқан жерде біздер бастауыштан жаңағы кішкентайымыздан қолымыздан ұстап арасында партаға ұрып жаңағы ручканы қалай ұстау керек екен. Жәмиғ апайымыз енді өте жақсы, сабырлы апай болды. Осы жай сөйлейтін еді. Балдарға енді ұрыспайды емес, мұғалім болғасын ұрсады ғой, бірақ дегенмен де ол кісі өте жай. Ана басқа апайлар болды, мыналар енді кішкене апайын құттай, қыздарды айтатын шығар енді. Кішкене строгилы апайлар болды енді. Бірақ енді Жәмиғ апайдан өткеннен кейін біздер Жұмақ ағайымызға келдік. Ол Жұмақ ағайымыз енді өте сабырлы, жақсы, білім нарын сусындатқан. Бірақ енді ағайымыз кішкене ер балдар жағына кішкене строгилау болды. Кішкене біздерді өмір жолына жақсы тәрбиелегені деп есептеймін. Жатқан жерлер жайлы болсын, топырақтары торқау болсын енді класстастарымыздың. Енді мына артында қалған оңалар дейді ғой, сондықтан осы артында ұрпақтары қалып жатыр екен. Ал енді соны бүгін бір еске алайын деп осы бір дастарханды ұйымдастырып жайып жатқан жайымыз бар еді. Алла тағала қабілетке, енді жатқан жері жайлы, топырақтары торқау болсын. Бүгінгідек осы біз 40 жылдық мерекемізді осы бүгінгі беріп жатқан садақамыздан осы класстастарымызға деген шын көңіл ниетімізді білдірек деген ниетпен осы жайылып жатқан дастархан. Ал қабыл болсын. Әке, отырасың ба? Әке, сөйлейсің бе? Бір-екі ауыз айттым мен.
Айтқан тілектеріңіз қабыл болсын енді. Жігіттер жақтары өздерінің тілектерін айтты, естеліктерін. Енді қыздар, өздеріңе берді. Ал құрметті қонақтар, садақамызға келіп отқан бүгін мынау 40 жылдықтың қарсаңында жиналып жатырмыз. Бірінші сіздердің үйлеріңізге барып мазаларыңызды алмайық деп осы бір жерге жинап шай беруге ниет қылдық. Енді менің атым Тұрсынгүл, мен Астанадан келдім. Осы Құлсарыда, Островскийде бәріміз бірге оқыдық қой. Енді өзіме білім берген мынау Зеріп апайым, Жұмағайыма көп рахметімді айтамын. Көп нәрсе үйрендік, жақсы мұғалім болды. Қаттылау болса да бізге сол қаттылық ұнайтын. Тәртіп, ол кезде тәртіп. Енді мына жерде міне Жақсан апамыз отыр. Менің Күнсұлу досымның анасы, мына Нұрсұлумен келіп отыр, сіңлісі. Күнсұлуменен бірге барып, бірге келетін біз сабаққа. Ол разведкеден шығады. Сосын жолдан Есенбаева Әлияны алады. Сосын маған келеді. Сол кезде жаңа менің әкем, ол кезде бутерброд ештеңе жоқ қой. Нанға май жағып, бетіне секір салып дайындап қояды Әлия мен Күнсұлуға. Островскийге барғанша қарындары ашып қалады деп. Оны жеп барамыз, содан жаңа 5-ші ауылдың қызыл вагонына жетеміз әйтеуір. Иттеріне таланып. Сосын Шакимова Ләззаттың несіне шарбағына барып бір тоқтап демалып аламыз да, ары қарай Островскийге барамыз. 5-ші ауылдың итіне таланып, солай әйтеуір Ләззаттың шарбағына тығылып баратынбыз. Солай оқыдық, сөйткен жолдастарымыз, достарымыз, қыздарымыз. Енді мына 10-шы класс бітіргеннен кейін бәріміз кетіп қалдық. Алматыға 85-ші жыл август айында мені Күнсұлу шығарып салды, сол соңғы көргенім екен. Пойызға апарып шығарып салды мені. Содан кейін көрген жоқпын. Енді өміріміз сол жерден кездесуіміз аяқталыпты, мен оны білмеппін де. Енді Алматыда жүргенде мынау Райханмен, Нақанова Райханмен, Байсүйіпова Гүлшарамен бәріміз бірге енді Алматыда әртүрлі оқу орнына түстік қой. Енді Райханға келетін болсақ, Райхан дейтін өте сабақты жақсы оққан. Былай тұрып картадан біз Қазақстанды таба алмай жатсақ, анау Сомали мен Африканы сразу табатын. Сондай сабаққа, география сабағына, химия сабағына, физика сабағына өте алғыр болды. Каспийге оқуға түсіп, білімін қасындағы жолдасымен де таныстырған, мен осы жігітке күйеуге шығам деп. Сол сондай жақсы қуанышты сәттерде біз бірге болдық, бірге шай іштік, бірге стипендиямызбенен киноға баратынбыз. Енді жатқан жерлер жарық болсын. Мынау Гүлшара деген, Байсүйіпова Гүлшара біздің француженкамыз. Мектепте жүргенде француз сабағынан біз французды көшіретінбіз. Ақыр сол шет тілдер институтына түсіп, өзінің жаңағы жолдасымен де таныстырып, мен осы жігітті жақсы көріп жүрмін, осы жігітке күйеуге шығам деп, талай студенттік өміріміз, 1 сом 80 тиын тортын бірге жеген қыздарымыз. Жатқан жерлер жарық болсын. Енді оны айта берсек, мына жерде мына Русланның келіншегі отыр. Біздің классымыздың музыканты, суретшісі, сондай бір творчествоға жақын жігіт болатын. О жігітте жақында жүзі болды, өмірден кетіп қалды. Негізі осы 40 жылдықты бастаған сол жігіт өзі чат ашып, осылай нетеміз деп. Одан кейін Русланмен Еркін менің алдымда тұратын. Еркін деген жігіт бізде физикадан, математикадан жақсы болды. Математик. Мен математиканың бақылау сабақтарының бәрін Еркіннен көшіріп алатынмын, бір вариант болдық. Сондай сабаққа алғыр, жақсы жігіт болды. Енді айта берсек, Ғалия, Гүлшара, Гүлшат, Тәжаяқова, бәрі керемет сондай классымыздың алдында жүрген жақсы қыздар болды ғой, қыздар мен жігіттер. Енді жатқан жерлер жарық болсын. Артында қалған ұрпақтарына шарапаты тиіп жата берсін. Біздің қолымыздан ештеме келмейді. Тек осылай 30 жылдықта, 40 жылдықта, 50 жылдықта еске алып шақырғанда, осылай уақыттарыңызды бөліп,
келгендеріңізге көп рахмет. Кейбір класстастарымыздың, ғалиялардың міне балдары келіп отыр. Көп рахмет. Бәрінің жұмысы бар, тығыз. Жұмыс күні болса да, уақытын әбетте келіп отырғандарына рахмет. Енді мына жерде үлкен апаларымызға дендеріңіз сау болсын, үйлеріңізде той болсын. Біздің көрсеткен құрметімізге, сыйлықтарымызға риза болып, осы жерден бізге баталарыңызды беріп кетіңіздер. Көп рахмет. Енді мынау келіп жиналып, кейбір класстастарымыз келе алмай қалып жатыр, кейбіреулері уақыттарын бөліп келіп жатыр. Бәріміз енді сіздерге құрмет етеміз, құрметімізді аямаймыз. Рахмет. Үйлеріңізге аман есен жетіңіздер. Бізге риза болыңыздар. Бізге баталарыңызды беріңіздер. Енді мынау жаңа қалдайдың қызы кіріп келатқанда, қалдай кіріп келатқандай болды. Мынау қалдайдың. Рахмет жаным келгеніңе. Нұрсұлу, саған да рахмет. Нұрсұлу енді мен Күнсұлуымның көз сияқты айнымай тұр. Рахмет қыздар, жігіттер. Қабыл болды бәрі. Сәлематсыздар ма, барша осы жерге жиналып жатқан қонақтар. Енді бүгін біздер мектеп бітіргенімізге 40 жыл болуына байланысты өмірден озған класстастарымызды, ұстаздарымызды еске алып бас қосып жатырмыз. Барлығыңызда қош келіп жатсыздар. Манадан бері жақсы жүрек жарды тілектеріңізді айтып жатсыздар, еске алып өмірден өткен ұстаздарымыз бен класстастарымыздың жатқан жері жарық, имандары жолдас болсын, артының қайырын берсін. Сіздердің отбасыларыңызға аманшылық, ынтымақ, бірлік тілеймін. Тек осы жерде аналарымыз келіп отыр үлкен. Сіздерге де көп рахмет. Осы ауырып жүрсеңіздер де, денсаулықтарыңыз көтермесе де келіп жатсыздар. Енді тек қалған жерде ұрпақтарыңыздың қызығын көріп, өйстіп отыра беріңіздер. Енді өлі жебемей тірі байымайды дейді, еске алып жатырық. Мына Гүлшара класстасым болды, бірге 4-ші ауылда тұрдық. Мына Қалдай, бәріміз Ғалия, бәріміз 4-ші ауылда бірге мектептен бірге қайтушы едік қой, 4-ші ауылдың қыздары. Сол келіп жатсыздар енді. Апайларымыз Зерова апай болды. Бізде бастауышта Қоңырша апай сабақ берді. Керемет мұғалімдеріміз, үлгілі ұстаздар, атақты. Жатқан жері жарық болсын олардың да. Жұман ағайымыз бар. Жамиға апайымыз бар. Ал енді алда уақытта тек тойда кездесейік, бастарымыз аман болсын. Құрметті класстастар, құрметті өмірден өткен класстас қыздарымыздың, ұлдарымыздың ата-аналары, ағайындары, тумалары, бүгінгі ұйымдасып жатқан ас беру дастарханына қош келдіңіздер. Біздің класстан 7 қыз өмірден ерте өткен екен. Бәрі әлі көңілімізде, жүрегімізде. Олар біздің мәңгілік. Ұмытпаймыз, апайларымызды да ұмытпаймыз. Бізге үстіп өнеге көрсетіп, тәрбие беріп, үлкен өмір жолына қадам сілтеп, біздерді жолдама берген апайларымызға көп рахмет. Енді сіздерді біздерді көргенде сіздерге батады, енді білеміз, оны түсінеміз. Енді біздің қолымыздан келетін, енді өмірден өткен қыздарымызға, ұлдарымызға жақсылығымыз осы дастарханда айтылып жатқан тілектер, дұғалар бәрі құлақтарына шалынып, жұмақтың төрінен орын алсын әрбіреуі. Мен өзім Ғайнешпен мектепте де бірге оқыдық, жаңағы институтта бірге оқыдық. Ол басқа факультетте оқыды, мен басқа факультетте оқыдым, бірақ араласып, жаңа туған күндерде, мерекелерде бірге жүретінбіз. Ақ көңіл, адал, жақсы құрбы болатын Ғайнеш. Артынан енді оқу орнын бітіргеннен кейін өміріміз. Енді мен мектепте де сол көп сөйлеу білмеймін. Енді азғантай болса да өзімнің көңілімді білдірейін деп жатырмын. Енді қайтқан класстастарымыздың
жатқан жері жайлы, топырағы тұрқа болсын. Мына жерде мен Еркін класстасымның жолдасы отыр. Еркін мен 9-10-да бірге отырған парталасым. Мына жерде Айнештің ағасы отыр, менің туған құдам. Онда келіні Жібек менің қызым болып келеді, қайным қызы. Енді осы бір Құлсарда тұрасын, бірімізге ағайын тумамыз ғой, бәріміз. Енді алдағы уақытта тек көргендеріңіз той болсын, шаңырақтарыңызға қайғы келмесін, келсе де орнымен келсін, бәрі өмірге келу бар, кету қақ дейді, ешкім одан қашып құтыла алмайды. Сондықтан да бәрі тек өз орнымен болсын деп айтам. Енді осы артынан қалған ұрпақтарды сіздерге шапағат дейсін, солардың көрмеген қызықтарын сіздер көріңіздер. Тек алдымызда тек жақсылық болсын, көргендеріңіз тек той болсын. Ал класстастарым, енді бәріңізге де тек тілейтінім аманшылық, семьяларыңызда тек немере шөберелеріңіздің қызығын көріңіздер. Осылай жұмыс жазылмай кездесе берейік. Жақсы, енді бүгін бір себеппен бәріміз бас қосып жатырмыз ғой. Енді мына өмірден өтіп кеткен ағайымыз бар, апайларымыз бар, класстастарымыз бар. Сол адамдарды барлығымыз еске алып, бүгін міне дастархан жайып, барлығымыз еске алып жатырмыз. Енді жатқан жерлер жайлы болсын, жандары жәннатта болсын. Енді артында қалған ұрпақтары тек аман болып, олардың көрмеген қызықтарын, рахаттарын артында қалған отбасылары, бала-шағалары көрсін. Енді тек жаманшылық болмасын, тек той болсын. Бәріміз де енді бір мектепте оқыдық, бірге жүрдік, бірге тұрдық. Жаңағы айтқандай, сол барлығымызда Жолшыбай жаңағы Ләззатқа соғып, остановка ғой енді Ләззаттың үйі. Сол Ләззатпен бірге барып, бірге келетін едік. Енді еске алатын нәрсе көп, оның бәрін айта берсе. Енді артында қалған ұрпақтар аман болсын. Мына сіздерге барлығыңызға Алла Тағала сабыр берсін. Күні кеше өмірден өтіп кеткен енді Руслан да маған бөле болып келеді. Ол да енді жаны жәннатта болсын. Жаңа айтып жатыр ғой, артында қалған немере жиендері аман болып, Айсылу тек сен үлкен бәйтерек болып солардың ортасында отыра бер. Енді осы садақаны ұйымдастырып жатырған жаңа Дәурен айтып жатыр ғой, класстастарының барлығы да осыған атсалысып жатыр деп. Енді ең дегенде міне Сәулеменен осы кімді айтам, енді Дәуренді. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын. Тек барлығымызда көретініміз той болсын. Жаңа айтқандай, барлығы рет-ретімен болсын. Аман болайық, сау болайық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аяқтанбаған балдарыңыз аяқтансын. Тек жақсылықта, тойда кездесейік. Қабыл болсын ал садақамыз. Құрметті, бүгін мына жиналып жатқан менің класстастарымның ата-аналары, балалары, ағайын, тума туысы, бұл жерде бауырына артық ешкім жоқ қой. Бәріңе де енді бүгінгі күніміз қабыл болсын деймін, еске алып жатық, еске алып жасап. Бәріңде дендеріңе саулық тілеймін. Үйлеріңізде той болсын, қайда жүрсеңдер де аман жүрейік. 40 жылда бұйырса келіп жетіп жатыр. Орта жастамыз бәрімізде. Мына бүгін ұйымдастырып жатқан Дәурен бар, Гүлшат бар, Сәуле бар. Оларға да үлкен көп рахметімді айтам. Жаңа айтып жатыр ғой енді. Мен енді өзім атым Раушан Жоламанова жаңа іздеп жатыр. Осы жерде менің мамаларым да бар. Бір класста оқып, бірге жүрген. Мана бұл жерде Күнсұлу, марқұм тие берсін, Қалдай, Қарлығаш, Гүлшара, Райхан, бәріміз Алматыда бірге оқыдық. Бір нанды бөлісіп, жерде Тұрсынгүл бар, Гүлшат бар. Қалбек деген жігітіміз бар еді, енді ол келе алмай жатыр, білмеймін не екен. Ортамызда бір жігітіміз каждыйымыздың туған күнімізде торт алып келетін еді, есімізден кетпейді. Жаңа ауылға келгенде Күнсұлу біздерді қонақ қылатын. Бала кезімізде бірге өсіп, бір нанды бөлісіп, біздер 3-ші ауылда тұрдық, олар разведкеде тұрды.
біздің үшінші ауыл арқылы разведкаға кететін мына жерде жаман Айман отыр, қуанып жатырмын көріп. Бір ауылда тұрсақ та бірімізді көрмейді екенбіз. Мына Айман, содан кейін жаңа Айгүл Мұратова дейтін, олар енді бізге қосылмаған екен. Айман бастап келеді, ортада мен, сол жаңағы Айгүлмен аяқтаймыз. Маған айтып күліп жатын. Бір қаңылтыр теуіп келетін едік школға дейін деп. Сол сияқты жастық шақ өте керемет қой. Мына бүгінге бізге сабақ беріп, оқыңдар деп басымыздан каскамен түрткен апайларымыз, ағайларымызға рахмет мыңда бір. Олардың ұрпақтары енді 100 жасасын. Сол кісілердің арқасында өте керемет жұмысымызды жасап, еңбегімізді жеп жатырмыз. Ондай мұғалімдер қазір бар жоғын білмеймін. Енді тек жақсылықта келсек, той болсын, ауырмаңдар. Бәріңде дендеріңе саулық тілеймін, отбасыларыңа амандық тілеймін. Заманымыз тыныш болсын, главный. Сол рахмет бәріңді. Мына атсалысып жатқан жігіттерге де рахмет. Мына жерде әйтеуір чаттың арасында көріп қоямыз, әйтеуір айқайласады, ұрсып, қайттан қосылады, қайттан шығады, әйтеуір күліп жатамыз. Дендеріңе саулық берсін бәрінде. Рахмет. Әмин. Баршаңызды айтқандарыңыз келсін. Енді мына жерде шақырылған қонақтардың, жалпы класстас ағайлардың, апайлардың үйлерінен барлығы келді ғой. Жаңа кішкене кешіп келіп жатыр. Зеріп апайымыздың ұлы Нұрсипат деген ағамыз. Сол кісіге бір-екі ауыз сөз. Бәрі сөйлеп болды. Жақсы. Ал тағы енді қонақтардан сөйлемей қалдым деген, айтатын тілегім бар деген. Бәрі сөйледіңіз ма? Асылбек. Ассалаумағалейкум. 68-дер ағалар, апалар. Мына бүгінгі қайтқан сыныптастарыңызға еске алып, дуа қойған садақаларыңыз қабыл болсын. Не айтамыз мына жерде? Аналарымыз аман болсын, ағаларымыз аман болсын, артта қалған. Мен жаңа Шокер ағайынештің інісімін. Бәріміз бір үйде тұрдық. Соның тәрбиесінде болдық. Мына қасымда ағам екеуміз кетті, әкем жаңа бір шаруалармен сетті маған, Асылбек сен бар енді деп. Бұл мынандай жерде отырса жаңа кішкене қолында тәрбиесінде болғасын көп отыра алмайды, жаңағыдай көзіне жас ала береді. Сосын Асылбек сен барып қайтшы енді деп шақырып атқасын деп. Ал жақсал, жақсылықта келсек, ал орталарың азаймасын. Осылай тек аманшылықта тек жүздесек, өбірлі шөбірлі болыңдар. Ақсақал шал, аужалықтың ана болыңыздар бәріңізді. Бала шағаларыңыздың қызығын көріңіздер. Алла разы болсын сіздерге. Жұма қабыл болсын, беріп жатқан жұмадағы садақаларыңызды Алла қабыл етсін. Ал мына 67-ші жылғы түлектер, мына әнелерім, қарындастарым, соның ішінде мына Дәурен, Сәулеш, бәріңді енді бөліп жарамайым. Бәріңді әнелерім, қарындастарым боласыңдар. Өте жақсы керемін достырғансыңдар. Енді мына класстастарың сіздерге шапағатшы болып жата берсін. Енді осы сендердің 40 жылдықтарың болады дегеннен бастап, осы мына Сәуле қайта-қайта хабарласып жатыр. Келіңіз аға, бір-екі адамнан деп, сонымен әнімді ертіп келіп отырмын. Енді өте жақсы керемін достырғансыңдар. Мына 40 жылдықтарың құтты болсын. Мына беріп жатқан садақаларың қабыл болсын. Енді ешқандай жамандық болмасын, өте біз сендерге ризамыз. Ал қабыл етсін садақаларыңды. Көп-көп рахмет сендерге. Жаңа да сөйледім ғой. Рахметімді айтып жатырмын. Мамам сөйлет болды дейді ғой. Аса қадірлі біздің өмірден өткен класстастарымыздың ата-аналары, бауырлары, ағалары, ұл-қыздары келіп атқан, қош келдіңіздер. Біздің енді класстастардың осындай ұйғаруыменен осы күнге белгіленіп, осы 1-2 айдың турасында жан-жаққа хабар салып, енді бәрі жан-жақта жүргеннен кейін бәрін телефонын тауып, бәрін чатқа қосу бұл үлкен жұмыс болды.
соның бәрін біріктіріп бір чатқа қосылып, бәріне хабар салынып, сіздердің келіп атқандарыңызға мен өте қуаныштымын. Жігіттер, құттықтайық кішкене. Көп рахмет, Алла разы болсын, сіздерді көріп, сіз біздерді көріп, көздеріңізге жасалып, бәрін еске алып жатырмыз. Өмірден өткен жандардың жандары жанатта болсын, жатқан жерлері жайлы, топырақтары торқа болсын. Бүгінгі жұма күнгі беріліп атқан дұғада қабыл болсын. Енді мадан бері жақсы тілектер айтылып жатыр ғой. Жігіттер сөйлеп жатыр, қыздар сөйлеп жатыр, әркімнің әртүрлі ұл-қыздардың, класстастардың қылықтары бәрі көз алдымызда. Енді өздеріңіз білесіздер, бұл жерде Еркін бауырыммен біздер, мен өзім бір шаңырақта егіздей болып өстік. Ғайниш, Бөлем, енді барлығы да класстастар бар ғой, жаңа айтып жатырмыз жан жақта. Алыста жүрген қыздар. Райханды да осы беректе келіп, осы ауылға келіп кездескен біз соңғы көрген кездеріміз. Гүлшараны Байсюфова, Гүлшараны мектептен бітіргеннен кейін көрмеген екенмін. Гүлшараны да Өмірзақова Гүлшараның ұл қызы отыр осы жерде, жасы кіші болса да келіп жатыр. Рахмет. Енді көңілім толқығаннан әрбір неге ауып кетіп жатырмын, айыпқа бұйырмаңыздар. Апайлардың, ағайлардың шаңырақтарынан келіп жатқан ұл қыздарына көп рахметімді айтамын тағы да. Енді Еркінменен бірге жүрген класстас жігіттер бәрі де еске алып кеше әңгіме айтып жатырмыз. Жұмыста жүр көбі, жұмыста жүрсе де атсалысып, осы дұғаның оқылуына бірге, біздермен бірге атсалысып класстас жігіттер бар. Бүгінде телефон соғып жекеме шығып хабарласып жатыр, сәуле қабыл болсын деп. Аман Қаражанов Еркіннің көп бірге жүрген 4-ші ауылда. Ол да жұмыста болмай, міне Гүлнар жолдасы келіп отыр. Бәрі де сыйлағанның құлы, көп рахмет. Енді біреуге ерте, біреуге кеш өмірден өтіп жатады ғой. Бәріміздің де баратын жеріміз. Алдарынан жарылқасын, артында ұрпақтары аман болсын. Олардың көрмеген қызықтарын сіздер көріңіздер. Сол күнге аман есен жетіңіздер. Тек тойлы, жақсы күнде кездесейік. Бүгінгі беріліп жатқан садақа қабыл болсын дегім келеді. Көп рахмет баршаңызға. Алыстан келіп жатқан қыздарымыз бар. Тағы да рахмет айтам, дұға қабыл болсын дегім келеді. Әмин, айтқаның келсін. Нұрсипат ағамызға береміз микрофонды. Жиналған қалайық? Бүгін енді мына Островский мектебінің осыдан 40 жыл бітірген түлектері шақырып жиналып бастарымыз қосайық деп, өмірден ерте кеткен адамдарды еске алайық деп, мына садақа, еске алу садақасын беріп жатыр екен. Қабыл болсын бәріңе де. Осыдан бір ай бұрын мына думан айтып, осыны Дәурен, бұрын думан деп айта беретін бұл. Осындай садақа жасайық деп жатырық деп шақырған. Сосын келіп тілегімізді білдірейік деп. Бәріңіздің де отбасыларыңызда жақсылық болсын. Көре алмай кеткен адамдардың қызықтарын сендер көріңдер. Жақсылықпен кездесейік, аман болыңдар. Алла рахмет, баршаңызға да айтқан тілектеріңізді, баталарыңызды Алла тағала қабыл етіп, пеші әмин десін. Ал енді тағы тілек айтам, көңіл білдірім дегендеріңіз бар ма? Микрофон ұсынамыз. Гүлнар сөйлеген келіп отыр ма? Ал енді жаңа жиналу мақсатымызды айтып жатырмыз ғой. Мектеп бітіргенімізге 85-тен бері 40 жыл уақыт өтіп жатыр. Сол тойымызды тойламастан бұрын осы өмірден өткен ұстаздарымызға, класстастарымызға Құран бағыштап, садақа беру ниетіміз болды. Алла сол ниетімізді, садақамызды қабыл етсін дейміз. Өмірден өткен ұстаздарымызға, класстастарымызға бағышталып жатқан Құран, осы Нұрлыбек бауырымыз Құран шығарып келді, хатым етті. Алла сол өмірден өткен ұстаздарымызға, класстастарымызға сол сауаптан жазсын дейміз. Сол Құранның нұрымен нұрлансын, қабірлер жарық болсын, жандар жәннатта болсын дейміз. Енді артта қалған осы ата-аналар бар, осы аналарымыз келіп отыр, апаларымыз бар, іні қарындастарымыз, ағаларымыз келіп отыр.
желеп жеуіп жатсын, өсе өне беріңіздер. Енді шаңырақтарыңызда тек қуаныш болсын, той болсын дейміз. Жалпы енді өмірге келу хақ, өлу хақ болғасын, ол кім-кімдігі де ертелі кеш Алланың бұйрығымен келетін нәрсе ғой. Өсектің кірмейтін тесігі жоқ, өлімнің қақпайтын есігі жоқ деп. Ол бір Алла біледі, кімге қашан келетін. Енді қашан келсе де, қалай келсе де, ертеңгі күні артымыздан соны қойшы дейтін әңгіме айтпайтындай екі дүниенің абыройын берсін дейміз енді баршамызға да. Айтылып жатқан тілектеріңіздің бәрі қабыл етсін Алла тағала. Енді осы арада орамал том болмайды, жол болады деген мақсатпен бір осы класстастардың атынан біздің шаңырақтарына бір естелігіміз бар. Шаңырақтарыңыздың төріңізде үлгі тұрсын дейміз. Ал қабыл алыңыздар, қыздар, табыстар өздері. Осы шақыруымызды қарсы алып келіп отырған баршаңызға да рахмет айтамыз. Соның ішінде үлкендерге, қыздарымыз келіп жатыр, балдарымыз келіп жатыр, ағайлардың, апайлардың ұл қыздары келіп жатыр. Аман жүріңіздер. Сіздердің айтқан осы бата тілектеріңізді Алла тағала қабыл етіп, тек тойдан тойға жете берейік. Рахмет баршаңызға. Енді осы арада жүргізіп отырған Қуаныш бауырымыз бар. Бейнеге түсіріп отырған Райымбек ініміз бар. Осы арада қызмет етіп жүрген барлық балдарға, қыздарға, соның ішінде осы мейрамхананың иесі осы Ұзақбай мен Мәншүкке рахмет айтамыз. Осылай дастархан жайып, бәрін дәмді қылып дайындап, осы қарсы алып жатқанда рахмет. Еңбектеріңіз жемісті бола берсін баршаңыздың да. Рахмет Дәурен аға. Біздің үлкенгі шаруашылығымыз ертең ғой бұйырса енді. Мынау Алланың кәлемі жазылған керемет картинаны ұсынамыз. Бас көрсетіп келіп жатқан барша осы марқұм болған жандардың ағайын тумаларына, бауырларына, ұл қыздарына алғыс білдіре отырып, осы класстас достарының атынан деп шын жүректен қабыл алыңыздар. Керемет картиналар. Бір отбасыға табыстап жатырмыз. Осы бір еске алу дастарханнан естелік болсын деген ниетпен шын жүректен қабыл алыңыздар. Тек шаңырақтарыңызда той болсын. Мына үлкен кісілердің де көрген бейнеттері тек той-тойлау болсын. Ұрпақ қызығын көріңіздер. Ал бүгінгі беріп жатқан садақаның барлығын Алла тағала қабыл етсін. Жұма күнгі тілеген тілектеріңіз, дұға ниеттеріңіздің бәрі қабыл болсын. Ал осы керемет сый-сияпат табысталғаннан кейін осы дастарханымыздың асын қайырып Нұрлыбек ағамызға микрофон жолдаймыз. Тағы бір жақсылап өлі ұрпақтарға Құран бағыштаймыз. Иә. Біткен іске сыншы көп дегенде енді анау кемшіліктеріміз болса түсіністікпен қарарсыздар. Енді бір дұрыс айтылмай қалған жеріміз болып жатса, дұрыс болмай қалған жеріміз болса, ал айып етпеңіздер, кешіріммен қараңыздар бәрін. Рахмет тағы да баршаңызға. Жетті ғой бәріне. Ал рұқсат болса ас қайрамыз енді. Осы жерде үлкеніміз, дастарханымыздың ақсақалы Мұрат көкемізге жолдаймыз ас қайыру рәсімін. Жаңа басы ұсынылды.
Болдық па? Құдай жалғасын, берекет берсін, кеткен келтірсін, кемтігін толтырсын. Алла бүгінгі мына қасиетті жұма күні 67 жылғы түлектердің класстастарына орнеп болып кеткен садақасы қабыл болсын. Әумин тиеміз. Ал Нұрлыбек аға, 68-дер деп жатыр. 68-дер, мәке. Жайында қайнештер 67 ғой енді. 67 болғанмен 68-ін оқыды. 68-дің 85 жылғы түлектері. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتيكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهار إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Амин. Жаратқан еміз бір Алланың рахымымен, разылығымен пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам мейірім шапағатымен қасиетті жұма күні осы шаңырақ ішінде осы аумақта ниет қылып оқылып жатқан Алланың қасиетті калам шарифі, Құран, аят, дұға, бата сауабын және ниет қылып беріліп отырған садақа сауаптарын бағыштадық. Арнайы ниет қылып отқан бұл фәни жалған дүниеден мәңгілік ғұмырға Алланың әмірімен Алланың құзырына өткен Мұханұлы Жұмадин рухына, Дүйсенбай қызы Жамиғаның рухына, Сүлеймен қызы Зеріптің рухына, Тұрдығали қызы Қоңырша рухына, Жұмағазы ұлы Еркіннің рухына, Ғалымжан ұлы Русланның рухына, Бейсен қызы Гүлшараның рухына, Еділ қызы Ләззаттың рухына, Құмар қызы Қалды қыздың рухына, Қосынбай қызы Күнсұлудың рухына, Тасболат қызы Райханның рухына, Бағытбай қызы Гүлшаттың рухына, Нәубет қызы Ғайнештің рухына, Таңжар қызы Гүлшараның рухына, Бағыт қызы Ғалияның рухына деп арнайы бағыштадық. Аллах тағала аттары аталған барша марқұмдардың үлкендеріміздің жатқан жерлерін жайлы қылсын, қабірлерін жарық кең, топырақтарын жеңіл жұмсақ, сұрақ жауаптарын жеңіл қылғай. Өздерінің де тіршілік уақытында Алла разылығы үшін жасаған әрбір сауапты амалдары иманы қорғаны болып алдынан шығып, бүгінгі күні аруағының құрметіне де оқылып жатқан Құран, беріліп отырған ниет қылып садақа, қасиетті жұманың шапағаттары қабірлеріне нұр болып құйылуын Алла өз құзырында қабыл етсін. Артының қайырын берсін. Бүгін сол үлкен ата аталған барша рухтардың рухына деп осы ақшаңырақтың ішінде айтылған барша жақсы дұға тілектеріміз, оқылған Құрандарымыз, берілген садақаларымыз, ашқан алақандарымыз, тілеген баталарымыздың барлығын тек бір Алла өз рахыммен, өз ризағымен, өз құзырында қабыл етіп, періштелеріміз әмин десін. Аллах. Баршаңызға да рахмет. Тойда қуанышта келсейік, аман жүріңіздер. Осы бәріміз жиналып естелікке фотоға түсе қойсақ, солдан тұрғаннан кейін сыртқа шығып кетпей. Жоқ, сыртқа мына қайылдырға түсе қоямыз бәріміз. Фотоға түсе қояйық мына жерге, бәріміз түгел жиналып. Иллюстрированный жігіттер біздің. Сыртқа шығып кетпеңдер.